Бәріңізге ассалаумағалейкум. Сіздермен бірге Каз бренд арнасы. Бүгін біздің талқылайтын мәселе әлемдегі ең қымбат үйлер. Сонымен біз бастаймыз. 5-ші орын. Херст сарайы. Лос-Анджелестегі Беверли-Хиллзда орналасқан. 1926 жылы медиа магнат Уильям Рэндольф Херст салдырған. Бағасы $165 миллион құрайды. 4-ші орын. Фрут Фэрфилд. Нью-Йорк маңында орналасқан америкалық инвестор Айра Реннерттің үйі. Бұл үйдің 29 бөлмесі бар. Бағасы $170 миллион құрайды. 3-ші орын. Леопольд вилласы, Францияда орналасқан. Вилланы 1902 жылы бельгиялық король Леопольд II салдырған. Алайда үй құрылысы аяқталмай тұрып, 1909 жылы король қайтыс болған. Осылайша Леопольд вилласы атанған. Бағасы $736 миллион құрайды. 2-ші орын. Антилла. Индияның астанасы Мумбайда орналасқан. Бұл 27 этажды үйде небәрі 6 адам тұрады. Орта ғасырларда әлем картасында көрсетілген аралдың атымен аталған. Бағасы $1 миллиард. Үндістанның ең бай адамы 53 жастағы миллиардер Мукеш Амбани 1 миллиард қаражатын шығындай отырып, әлемдегі ең қымбат үйді салғызды. Осы бір зәулім үйді мифтік аралдардың құрметіне орай Антилия деп атаған. Оған қоса үйде бірнеше бассейн, йогамен айналысатын жер және қар жауып тұратын арнайы бөлмелер бар. Себебі Мумбайдың шыжыған күнінде тыныстаудың өзі қиынға айналады. Бір жағы Мумбайға, бір жағы теңізге қарап тұрған үйдің тамаша көріністерді сыйлайтыны анық. 1-ші орын. Цуг өзені бойындағы үй, Швейцарияда орналасқан. Тұрғын үйдің аумағы 752 шаршы метр. Бағалы металдардан, метеоритті тастардан тұрғызылған. Бағасы $12,2 миллиард. Осымен бүгінгі біздің бейнеролигіміз аяқталды. Қош, сау болыңыздар. Видеоны аса лайк басып, каналға тіркелулеріңізді сұраймыз.